Құрметті менің оқырмандарым, менің кезекті рецептім бұл бал қаймақтың рецептісі. Бал қаймаққа таза қолдың қаймағын аламыз. Міне, мен сол бір тартқаным 1 литрге жетер-жетпес қаймақ. 700 граммдық ыдысқа салынған қаймақ. Осыны әбден міне темір ыдысқа салып алдым. Астына отты жақтым. Баяу от, онша мықты қыздырып жатқан жоқпын. Жайлап қаймағым еріп жатыр. Осылайша араластырып тұрамыз, өйткені ол асты бірден күйіп кетуі мүмкін. Сондықтан барынша қаймақ сұйылып кеткенше араластырып тұрамыз. Қаймағымыз әбден сұйылды, міне. Енді қайнағанын күтеміз бұны. Бүлкілдеп қайнаған кезде тиісінше шекер саламыз. Міне қаймағымыз қайнап бастады. Енді шекерімізді саламыз. Қазір дәміне қарай, мен шыны керек шекерін өлшемейді екен. Дәміне қарай саламыз міне. Араластырып жібереміз. Егер азырақ болса, тағы да 100 граммдай салуға болады. Қатты сладкий қажет болмаса, осы да жарап қалу керек. Шекер әбден еріп, бір келкі қаймақ қайнап кетеді қазір. Сол кезде сарғыш тартып, балқаймағымыз дайын бола қалады. Тез піседі. Балқаймақ тез дайындалатын өнім бұл. Көп қайнатудың қажеті жоқ. Міне уже шекер салғаннан кейін түсі сарғайып, әдемілене бастады. Балқаймағым дайын болды. Міне сөндірдім, оттан түсірдім. Егер де бұдан да қою керек болса, сіздер онда молырақ қайнату керексіздер. Бірақ біздер андай қасықпен ойып жегіміз келмейді, май ұқсатып біз нан батырып жегенді ұнатамыз да, сондықтан мен ертерек сөндірдім. Міне сұйықтау болдым. Бұл әлі суған сайын қоюлана түседі. Сондықтан алдай бір созылмалы кейіпке түседі. Ал егер де қасықпен ойып жеймін десеңіздер, онда тағы да бір 5-10 минут қайнатып жіберуге болады. Ал осымен балқаймағымыз дайын. Ұнап жатса, лайк, комментарий жазып, подписаться кнопкасын басуға ұмытпаңыздар.